Шымкент мегаполиске айналып келеді. Шахар аумағының ұлғайғаны сонша тағы бір әкімшілік аудан ашу қажеттілігі туып отыр. Былтыр облыс орталығының бас жоспарын бекіткен соң оның аумағы бұрынғы 40 мың гектардан 117 мың гектарға жетті. Әзірге қалада 3 аудан – Абай, Еңбекші және Әл-Фараби аудандары бар. 4-ші ауданның аты республикалық ономастикалық комиссия бекіткен соң белгілі болады. Ал осыған қатысты өткен қоғамдық тыңдауда жергілікті тұрғындар бір ауыздан ауданды Қаратау деп атауға келісті. Өткен ол Қаратауды жағалай орналасқан. Бұл жерде қазір көп қабатты үйлер мен әкімшілік ғимараттар салынып жатыр. Мамандар тек алдағы 2 жылдың ішінде ғана мұндағы тұрғындар 30 мыңға көбейеді деп болжап отыр. Жаңа ауданның көлемі 33 300 гектар, құрамына 28 елді мекен кіреді. Жаңа ауданның халқы 209 мың болайын деп отыр, бірақ бұл ауданның халқының өсімі өте жоғары болады деп есептеп отырмыз. Себебі бұл ауданға жаңа әкімшілік іскерлік орталық кіріп отыр. Ол жерде өздеріңіз білесіздер, көп қабатты үйлер көптеп салынып жатыр. Ол жерге жаңа тұрғындар келеді. Бұл ауданның әлеуметтік экономикалық дамуы үрдісі өте жоғары болады.